Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Қанатты қыз атанып кеткен Қазақтан ұшыққан, ал жалғыз ұшқыш әйел Хиуаз Доспанованың жерлестері Астанаға келді. Олар Батырдың толғанына 95 жас толуына орай қалам тербеген жазбаларына жинақталған кітап таныстырды. Сондай-ақ оны ұлықтап, ұрпақ жадына сіңіруге еңбектеніп жүрген азаматтарға алғыс айтылды. Делегация халық қаһарманы Хиуаз Доспанованың есімін Атыраудағы халықаралық әуежайға беру бастамасын көтеріп жүр. Игі іске жиынға қатысқан депутаттар демеу көрсетсе деген тілектерін жеткізді. Себебі жау Жауынгер әйелдің ерен ерлігі тек 90-шы жылдардың соңында ғана аян бола бастаған. Ол әуеге 300 мәрте көтеріліп, жауға тойтарыс берген штурман ұшқыш. Яғни Хиуаз Доспанова Қазақтың қайсар қыздары Мәншүк Мәметова және Әлия Молдағұловамен қатар айтылуы тиіс дейді. Бір қарапайым, соны мен мейлендіған соғыста болған кісілердің бірімін деп ешкімге ештеңе айтпаған, өзімен жүре берген. Тек Баукеннің арқасында ғана ол кісі жарыққа шығарылып тұр. Қазір енді елбасымыз ол кісіні өте жоғары марапат жасады. Осыған байланысты біздер көптеген облыста шаралар өткізіп жатырмыз. Себебі 50 жыл бойы, 60 жыл бойы үнсіз жатқан кісінің деңгейін, аурасын бір қалпына келтіру бағытында. Жаңа жылға санаулы күндер қалды. Халық мерекеге әзірлігін бастап та кетті. Осы кездерде әсіресе пиротехникалық заттардың саудасы қыза түсетіні анық. Жыл сайын ішкі істер департаментінің мамандары мереке қарсаңында арнайы рейд жүргізіп, қауіпсіздіктің сақталуын қадағалай. Можете сказать, как применяются меры безопасности? Извините, не могу сейчас сказать. Ішкі істер департаменті қызметкерлерімен жүргізілген рейд барысында орталық базардағы заңсыз саудаға кезіктік. Сатушы пиротехникалық заттарды бірінші күні және түстен кейін ғана сата бастағанын айтып ақталды. Алайда отшашудың адамға кері зиян тигізу мүмкіндігін ескермеген сыңайлы. Ал мұндай заң бұзушылықтың қандай жауапкершілікке әкелетінін білмейтін сияқты. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 483 бабы бойынша бабына сәйкес кәсіпкерліктің түріне байланысты 5 айлық көрсеткіштен 45 айлық көрсеткішке дейін айыппұл төлейді және тәркіленген заттың барлығы қайтарылмай тәркіленеді, жойылуға өткізіледі. Барлық азаматтарға бүкіл пиротехникалық бұйымдарды рұқсаты бар арнайы дүкендерден сатып алған жөн. Ал саудагер Айша Мұхаметтің пиротехникалық бұйымдар сатуына лицензиясы бар. Құжаттары түгел, отшашудың қолдану әдісі және қауіпсіздік шараларымен алдын ала танысқан. 30 метрлік радиуста сымдар болмау керек, ағаштар болмау керек, сондай ашық жерде ату керек. Және де 18 жасқа толмаған балаларға ата-анасының қасында ата-анасы болмаса, оларға ешқандай петарды, бомбочка ештеңе сатылмайды. Заңсыз және сертификатталмаған пиротехникалық тауарларды сатудың алдын алу тексерісі жыл сайын өтіп тұрады. Соның нәтижесінде биыл заңсыз тауар сатқандардың әзірге 2 ұсталған. Былтыр осындай 4 факт тіркелген. Ал құжаты бар осындай бұйымдарды қаланың 5 нүктесінен сатып алуға болады. Раушан Сайлауғызы, Фариза Мұсағызы, Қанат Жұмабек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Азаматтық бастамаларды қолдау орталығы биыл қолға алып жүзеге асырған 57 жоба бойынша қоғамдық есеп берді. Орталық мемлекеттік гранттарды беру үшін 3 байқау өткізген. Нәтижесінде еліміздің 49 үкіметтік емес ұйымы 618 миллион теңгенің бастамасын іске асырды. Жалпы осы уақыт аралығында 39 әлеуметтік қызмет құрылған. Онда азаматтар көмек сұрап, өзіне қажетті кеңес пен әлеуметтік көмек ала алады. Сондай-ақ 6 сенім телефоны мен 8 веб ресурстың жұмысы қолға алынған. Мұның барлығы халықтың тұрмысы мен әлеуметтік маңыздылығын арттыруға бағытталған жұмыстар дейді бастамаға мұрындық болғандар. Жоспарлар әрі қарай осы грант механизмін жоғары сапалы түрде мониторинг жүргізу, мына бүкіл процедураларды өткізу және де мына екінші жағынан үкіметтік емес ұйымдарға да мына грантқа мына құжаттарды қалай дұрыс толтыру қажет екенін бір сондай мектепті ашпақшымыз. Алматы облысында өсірілген асыл тұқымды жылқылар Қытай еліне экспорттала бастады. Жетісулықтар биыл 206 бас қамбар ата төлін шекара асырмақ. Тең жартысы қазір Қарасай ауданындағы шаруа қожалықтарында карантинде тұр. Көрші мемлекетте соңғы жылдары бәйгеге шауатын сәйгүліктерге деген қызығушылық артқан. Жылқылар Шыңжаң автономиясына және Жемене ауданына жөнелтілуде. Осылайша Қытай елі жылқы малын қазақ жылқысы есебінен асылдандыруды қолға алмақ. Одан кейін ет және сүт бағытындағы жылқыны экспорттау жоспарланған. Қытайда бұл жылқыларға Қытай жақтағы ат зауыттары
және мына ат өсіріп отырған осындай жеке шаруашылықтардың қызығушылығы өте жоғары. Оның үстіне Қазақстанның жылқы шаруашылығы ерте дамыған Қытайға қарағанда. Бұл жылқыларды өсіреміз, және де мына алыс аралық, жақын аралыққа бәйгелерге дайындауға, сондай бәйге жарыстарына қатыстыруға апарамыз. Филиппин жағалауында аударылған паромнан 252 адам құтқарылды. Мұны бүгін осы елдің жағалау күзеті хабарлап отыр. Сонымен қатар апаттан 5 адамның қаза тапқаны белгілі болды. Әзірге трагедияға не себеп болғаны анықталған жоқ. 7000 аралдан тұратын бұл мемлекетте қайықтардың оқыс оқиғаларға ұшырауы ешкімге таңсық емес. Мұндай апаттарға әсіресе су көліктерінде адамдардың тым көп мінуі түрткі болады. Алайда бейсенбі күні құрдымға кеткен паром 290 адам тасуға арналған екен. Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы Югославия жөніндегі трибуналы жабылды. Осы оқиғаға байланысты Гаагада салтанатты өтіп, оған аталған ұйымның бас хатшысы Антонио Гутерреш қатысты. 24 жылға созылған қызметінде бұл халықаралық әділет органы 10,000 күн бойы тыңдалым өткізіп, 5,000 куәгерге құлақ түрген. Соның нәтижесінде 161 адамға айып тағылып, 83 күдікті сотталды. Түрмеге қамалғандардың 60-ы этникалық сербтер. Олар негізінен Балқан соғысы кезінде әскери қылмыс жасаған үшін жазаға тартылды. Есіңізге сала кетсек, 1992-1995 жылдары бұрынғы Югославия аумағындағы қарулы қақтығыстардан 100,000-нан астам адам қаза тауып, 2 миллиондай тұрғын үйлерін тастап кеткен. Каталонияда өткен кезектен тыс сайлауда сепаратистік үш партия бірлесіп алға шықты. Бірақ корольдіктің тұтастығын қолдайтын азаматтар партиясына да электораттың айтарлықтай бөлігі дауыс берген. Яғни үкіметті кімдердің жасақтайтыны бүгінше белгісіз. Айта кетсек, бұл сайлау Каталонияның Испаниядан бөлінуіне жол бермеу үшін ұйымдастырылды. Дегенмен ұлтшылдардың басым түскеніне қарағанда ресми Мадридтің бұл үміті әзірге ақталмаған тәрізді. Тақырыпты Арай Төлегенқызы жалғастырады. Испанияның автономиялық ауданында өткен сайлауда сепаратистік бағыттағы саяси қозғалыстар жеңіске жетті. Қазір бюллетендердің 95,5% саналып біткен. Оның нәтижесі бойынша Карлес Пучдемонның Каталония үшін бірге партиясы, Каталонияның республикалық солшылдары және халықтық одақ партиялары алға шыққан. Олар жергілікті парламенттегі 135 орынның 70-ін, яғни басым бөлігін иеленбек. Сондықтан Каталонияның Бельгияда жүрген бұрынғы басшысы Пучдемон сепаратистердің жеңісін жариялады. Испания үкіметі жеңіліс тапты. Рахой мен оның жақтастарына каталон халқының шапалағы тиді. Олар өздері мемлекеттік төңкерісті заңдастыруды көздеген плебисцитте жеңіліске ұшырап отыр. Әдетте ең көп дауыс жинаған партия үкіметті жасақтайды. Дегенмен әзірге қай жақтың нақты басым түскені белгісіз. Өйткені Испанияның біртұтастығын қолдайтын азаматтар партиясы да жеңімпаздардың қатарында. Оған сайлаушылардың 25% дауыс берген. Ал премьер-министр Мариано Рахойдың халық партиясы мәреге соңғы болып келіп, тек 4 депутаттық орынға ие болды. Сайлау нәтижесі Каталония тұрғындарының көпшілігі тұтастықты қолдайтынын көрсетті. Ұлтшылдар күллі Каталония атынан ешқашан сөйлей алмайды, себебі бәріміз каталондықтармыз. Еуропа одағы каталон мәселесін Испанияның ішкісі деп есептейді. Еурокомиссия Каталониядағы дауыс беру нәтижесі еуроодақтың ұстанымына еш ықпал етпейтінін мәлімдеді. Ал каталондықтар сайлау аймақта саяси дағдарыстан шығарады деген үмітте. Сайлау Каталонияны қайта қалпына келтіреді деп сенемін. Парламент бөліну мәселесіне емес, азаматтардың талап тілектеріне назар аударса игі. Испаниядағы саяси ахуал қазанның бірінде Каталонияда тәуелсіздік референдум өткеннен кейін ушықты. Сол кезде дауыс берушілердің 90% Испаниядан бөлінуді қолдады. Мадрид пен халықаралық қауымдастық ол плебисциттің нәтижесін қабылдаған жоқ. Испания үкіметі болса, сепаратизмді көтерген Каталонияның лидерлерін қамауға алып, жергілікті парламент пен үкіметті таратты. Бірақ сол сепаратистер кешегі сайлауда басым түсіп, тағы да тәуелсіздік мәселесін көтеруі мүмкін. Арай Төлегенқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ардақты ағайын, өздеріңізбен бөлісер ақпараттардың легі осындай болды. Сағат 17:00-де ұлттық арнада қайта қауышқанша.